Мен Торай Пеппамын. Бұл менің кішкентай інім Джордж. Бұл шошқа мама. Ал бұл шошқа папа. Торай Пеппа. Қарақшылар қазынасы. Күшік Дэнни өзінің қарақшылар ұясында ойнап жүр. Міне Пеппа мен оның достары. Сәлем, Дэнни. Сәлем бәріне. Сендер қарақшыларды ойнағыларың келе ме? Иә. Онда киініңдер. Күшік Дэннидің қарақшылар киімдеріне толы киіну қорабы бар. Қарақтарым. Менде қазына сандығы бар. Бұл печеньенің қанылтыр қорабы. Бұл қазына сандығы. Бірақ оның ішінде әлі де печенье жатыр. Кім печенье жегісі келеді? Мен, мен. Енді бұл қазына сандығы болады. Ішіне салатындай біраз қазына табайық. Алақай! Біреу қарақшылар кемесін қарау үшін осында қалу керек. Мен! Мен оны күзетем. Егер сен біреуді көрсең, тоқта, кім келе жатыр деп айқайла. Тоқта! Кім келе жатыр? Жақсы, кеттік, қазына табайық! Ура! Күшік Дэнни қарақшы болуды жақсы көреді. Бәрі қарақшы болғанды жақсы көреді. Құла! Біз қарақшылармыз, теңізде жүземіз, алтын қазынаны іздеп әңгіме дейміз. Дэнни қарағай бүршігін тапты. Қазына! Пеппа қабыршақ тапты. Қазына! Сьюзи ескі жіптің үзіндісін тапты. Қазына! Фредди малта тас тапты. Қазына! Мен кішкене ғана ұйықтап алайын. Педро ұйықтар алдында әрдайым көзілдірігін шешеді. Педроға білдіртпей барайық. Иә! Дэнни, Пеппа, Сьюзи мен Фредди Педроға қарай білдірмей жақындауда. Сен ұйықтап жаттың. Иә, кешіріңдер. Сәттісің, біз ақкөңіл қарақшылармыз. Бізде қазына бар. Күшті! Оны қазына сандығына салайық. Енді оны көмуге болады. Иә! Ал мен осында қалып, қарақшылар кемесін күзетем. Жарайды, қарақшы Педро, бірақ бұл жолы ұйықтап кетпе. Ұйықтап кетпеймін. Қарақшылар қазына сандығын көму үшін жолға шықты. Жотадан өтіп, кішігірім бұтаны айналып, Оны осында көмейік. Оны қай жерге көмгенімізді қайтып білетін боламыз. Қазына картасын жасайық. Жотадан өтіп, кішігірім бұтаны айналған соң, X белгісі көмген жерді көрсетеді. X орналасқан жерін көрсетеді. Педро қайтадан ұйықтап қалыпты. Мен ояумын, мен ояумын. Педро, сен көзілдірік тақпаушы ма едің? Сәлем. Пони мама Педроны алып кету үшін келді. Кім келе жатыр? Мен сенің анаңмын, Педро. Педро көзілдірігінсіз дұрыс көре алмайды. Көзілдірігің қайда? Білмеймін, мама. Соңғы рет оны қашан көрдің? Біз қазынаны қазына сандыққа салған кезде. Қандай қазына сандыққа? Бақшада көміп тастаған сандықта. Педроның көзілдірігі бақшада көміліп тасталған. Масқара! Енді оны қайтып табамыз. Бізде қазына картасы бар. Мама пони Пеппаның картасын көмілген қазынаны табу үшін қолдануда. Жотадан өтіп, кішігірім бұтаны айналған соң, X белгісі көмген жерді көрсетеді. Қазына табылды. Менің көзілдірігім! Рақмет! Қазына карталары өте пайдалы, әсіресе көзілдірігіңді абайсызда көміп тастап, сосын оны табу үшін.